Кичибасынын шийкликтери чыгады. Шетелдик окуучулардын сындары болот. Япония спортчуларынын сындары болот. Малайзияда өзгерістер болады. Түрмелерде заңдар күшейеді. Арбақтар бас көтерілуде. Камбар ата колдоо салды. Жер дауы болады. Алдыңғы уақытта көп ауыл жерлерде жол мәселелерде сындар болады. Исык көлде адам өлтүрүшчүлөр көбөйөт. Сак болуу керек деген эскертүү түштү. Теңиз мухиттин суу көтөрүлүү болады деген акпарат келди. Бир алланын аты менен баштаймын. Түп санага ой келер акыл менен. Тинекей ана келди. Тагдырга салынган жүктөр шешилип, арбак колдоо түшөр деп кетти. Айшана акпаратта белгилер менен көрүнүш болду. Киз үй тигилип жатты. Үлкен жаштагылар, шапан киген аталар, аналар жүрдү. Шаңырак анык көрүнүп турду, нүр түсүп турду. Кереге кең, босага берик болсун деп бата берилди. Темир балкытып, ар түрлү буюмдар соккан жерде жын шайтандан тазануу болар, береке элге береке келер деп кетти. Кол иштери акталар деген кандай үн келди. Бисмиллахир рахим. 42-тин 22-си таңгы зикирдеги акпараттар. Домаланган басы жумур тогай көрүндү. Тег агашы экен. Бултук жумур болганы тектеги каргыс. Теңиздин астында бойлары аласа тогайлар өсүп тур. Улар да шырматылып турду. Жер бетинде әлі урпактарын өз аруагына куат бере алмай жатканы деген угум келди. Төрт терезе көрүндү. Биринчи терезеде өсүп турган калың тогай, өмүрдөгү өсүп өнөтүн урпактар. Экинчи терезеде калам менен дептер, истеген дурус-бурус амалы жазылады. Үшіншіде Құран кітап көрінді. Төртінші терезе жабық болды, одан ол ашылды. Жап жарық болды. Жанаттық орын деген үн келді. Жаураған ат алға жүрмес, айтпай келетін кәрлік, алға басқан аяқ артқа кетіп, буын ұстамай қалады деген үн келді. Көріністер. Орда төріне аруақтар тізіліп келіп, бірінен кейін бірі орналаса бастады. Әуелі сәлде оранған аталар, одан кейін батырлар, соңынан сәукелелі жаулықты аналар келіп жайғасты. Ортада шырақ жанды. Шырақ қазіргі біз жаққанда емес, ұзын биік болып тұрды. От лаулап жанды. Баянбай ата еніп, аса таяғымен аластап өтті. Бойы кішілеу келген қара торы өңді болып көрінді. Келесі көріністе жер шары көрінді. Оның бір шеті, бір жарты жағы жарық сәулемен жиектеліп қоршалып тұрды да, жарты жағы қараңғы болып көрінді. Келесі көріністе үңгір көрінді. Ол қоңыр әулие ата үңгіріне ұқсады. Жоғары қарай саты көрінді. Тағы бір үңгір көрінді. Ол жерге жарық сәуле түсіп тұр. Екі босағада екі күзетші тұрды. Олар батырларша киінген болды. Аттанам көрінді, аты суаттан су ішіп тұрды. Келесі көріністе әнші Гүлмира Ізбасханованы көрсетті. Атқа мініп келе жатқанын қалқытып көрсетті. Басында қымбат бөрік, жүні үлпілдеп тұрды. Гүлмира жымиып күліп келе жатты. Атының ер тоқымында ұсақ көп бантиктерді қадап қойыпты. Гүлмирамен бірге көгершіндер де ұшып келеді. Келесі көріністе зертхананың іші екен, көп банкілерді іліп қойыпты. Ішінде қара шай жартысына дейін құйылған. Банкілер карусель сияқты ақырын айналып жатты. Шайдың сапасы мен құнарлығын арттыру керек деген үн келді. Келесі көріністе талдан тоқылған корзинка себет. Ішінде үйрек шалқасынан жатып қалыпты, сыпырлап үйіліп жатты. Қайтадан орнына келді. Ақшамызды кірі қайдын азарата, сайқы мазақтар ел біліп, барлық елді тепкілеп, надандар қаралықты пырғылған құрбан етіп жантәнін, мас болып шалқыған алтын байлыққа жамылған, тозақты жұмақтай мақтаған, әбіліс қауымы осылай қаптаған, жалған сөзді көбейткен, мақсат қылған бір күнін масон белгісін құдайдай көрсен сен қонақ тозағы. Ақшам зікірі, сүйінбай ата.
Başlık seni kaydeyin ağ ozdan jarmay jarlız ışı qasında. Ağ jürekke siy almay, keup pisken almaday kökürekü kerdeңдеп basar jerin bas almay. Kerbes jürse qasında. Jetim jürek pendeni jubata almay, köz salmay. Кеуден көр соқырға айналар болса таш жүрек, бар болғанна жоқ болғын, кедей болсаң паң болмас. Ата салтын ұмытпас, ақ жолынан бас алмас, үмітін артар келешек. Бисмиллахиррахманиррахим. 22-42 кешкі зікірден алынған ақпарат Сауырға та ордасынан Сүйінбай ата қолдау салды. Зікір көріністе Сауырға та ордасын 4 құбыласын күзеткен Қырғыздың Манас әулесі бас болған 40 шоралар, батырлар, бүкіл би, бай, манаптары түгел сапқа тізіліп, қалың қол қырғыздың Сауырға та ордасында қалқының тілеуін тілеп, төрт құбыланы күзетіп тұрды. Қаралықты жолатпай шайқасып жатты қаралықтармен. Кейінгі көріністе шахмат ойыны басталды. Өте жылдамдықта ақ пенен қара бірінің орнын бірі басып жарысып келе жатты. Соңғы жүрісте ақтардың ақтары алға қарай тізілді. Ақтардың жеңісі болды. Қазақстанның ел билігін көрсетті. Отырған орындарын шендилер өз орындарын босатып артқа қарай шегініп жатты. Қызыл жақалылар пагон тағынған пагондарын жұлып столдың бетіне қойып жатты. Бауыржан атаның қолдауының арқасында алынды ақпарат. Соңғы көріністе Путин басына қазақтың бөрігін киіп, Дінмұхамбет Қонаев атаның зияратында алақан жайып отырған бейне көрініс болды. Одан кейінгі көріністе Сауырға та ордасында ат жақты өтті алып адам батыр. Тізе бүгіп асығыс кіріп келіп зікірдің соңына дейін ек тізерлеп отырды ортада. Өте риза Сауырға да ордасына ұрпағы келгеніне риза болып аталы жолдықтарға риза болып сапқа тізілем деген ниет білдіріп маған белгі салып өтті. Өте алып адам екен. Кезінде садақшы болған түйеге мінсе аяғы жерге тиіп тұрған алпамыс ата секілді өте батыр ата келіп өте ризашылығы менен иіліп сәлем беріп зікірден соңына дейін алақан жайып отырды. Арыстан баба белгісі менен басыма келгенде тілі шықпаған балдарға суымды ішкізіңдер. Бұған кінәлі әрине ата ана. Сенің балаңды зорлап өзге тілде үйретпейді. Оған өзің кінәлісің. Сенің босағаң бар, өзіңнің үйің мешітің ғой, үйің бар, үйіңді неге үйретпейсің? Бірақ қазіргі кезде балаларды жазықсыз осылай өздеріңнің жазалағандарыңды естеріңе салып өтейін. Өз тілін ұмытқан бала жол байлауы шешіле қоймайтын бала. Сол үшін Құдайдың құдіреті басыма келгенде өзім мен шығып тұрған құдықтағы су арқылы тілі шығады. Естеріңе және салып өтейін. Өздеріңнің тақуалықтарың арқылы, өздеріңнің таза өз тіліңде таза сөйлеу арқылы, сөздің қатесіз сөйлеу арқылы балдарыңның тілі шығады. Сақау болмайды, түбінде шығады ғой деп ойлайсыңдар, бірақ ақылы кемсіз болады. Қазіргі туылып жатқан балдар тілі кеш шыққанда қорқпаңдар деген деп жатады. Ол дұрыс емес. Қорқу керек. Себебі баланың тілі шықпай жатса, мектепке алмай жатады. Оны өз алдына кілең сөйлей алмайтындарды
bir mektepke kamaydı. Bul da dürüst emes. Bul kazaki kazakçılıktın ata dastürdün yolu menen tärbiyelip her bir bulaq suunan işkizu arkılı tildere çıkadı. Асагым қор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Ордағы жалаң төрт бахадыр келді, найзасы мен орданы аластады, қаралық сынып түсірді. Мың өліп, мың тіріліп жүріп, қазақ осы күйге де жетті. Не бір қитұрқы зорлық соң бұлақ алды, мен арбалдың неше түрін бастан кешірді. 30-шы жылдары өзімен тең болған елдерден даму жағынан әлдеқайда артта қалып қойды. Бұған халықтың өзі де кінәлі. Жоғары жақ не айтса болды, басын изей береді. Өздігінен қозғалыс жоқ. Жақсылықты біреу үйіп төгіп әкеліп беретіндей, үнемі өзге үміт тартып отырады. Шындығында әркім өзінен бастау керек. Алланың берген жан теңіз жері бар. Жан сала ұмтылған адамды Алла да қорғанына алады. Етек жеңді жинап, таза тамақ ішіп, ұмтылған әр жан жақсылыққа жете алады. Дені сау адам қарап жатпауы керек. Бір кәсіптің соңына түсуі өмірді өзгертіп жібереді. Қазақ қол қимылдағанның аузы қимылдар демей ме? Өзбек ағайындарына қарашы, әйел демей, еркек демей жан таласып жүргені сенің олардан қай жерің кем? Құдайыңды ұмытпай, кәсібін дөңгелетіп отырғаны. Ал қазақтар қарыз алып той тойлауға шебер. Бұл жағына келгенде бәрі данышпан, ешкімге күндерін түсірмейді. Мұны естіген басқа жұрт күлмегенде қайтсын қазаққа. Осыншама құлдырау, басқа жұрттың көшіне ере алмау, үйреншікті әдетке айналып кетті. Талпынып сілкінбесең, әлі де өзгере қоймассың қазағым, деп кетті жалаң төс Бахадыр. Бисмиллахиррахманиррахим. Қарамады Баймадан ордасы кешкі зікір. Алматы қаласында ойын-сауық орталығында өрт болады. Білім министрінің парамен ақшалай ұсталады. Орал қаласында сын болады халықтың жан айқайы. Жасырулы карталар бар ежелгі заманның. Солар табылады. Канаданан президенті сыны болады. Мавзелейді құнды зат табылады. Соны табыстайды. Бір алланың атымен бастаймын. Будан да судан неше түрлі жеміс-жидектер, жан-жануарлар пайда болады, бірақ сәтсіздікке ұшырайтындар да бар деп келді. Не қайда қашан деген жоба болды бұрын көрсеткен. Сол секілді ортада айналып тұрған барабанның айналасында ойшыл, білімді ойшылдар отырды. Барабан екі түрлі түске өзгеріп айналды да, үшінші рет айналған кезде жан-жағында ешкім қалмады. Сондай көрініс болды. Шексіздік ойуы түскен жайнамаз көрсетті. Бисмиллахиррахманиррахим. Орманның ішінде жан-жақтан ағыс өзенді көрдім. Аппақ су екен деп сүт сияқты. Сосын бір ағысқа қосылып, кейін ағып бір жердің несі құдық сияқты көрсетті. Сол құдықтан бір жұмбақ шешіледі деп түсті. Ата жолының бір жұмбағы ашылады. Зікір басталған кезде Қожа Ахмет Яссауи атаның ордасында Абылай хан ата таққа отырды. Кейін басқа да жағалы аруақтар кірді. Кейін басқа ұлттың аруақтары келіп, біздің аруақтарға бас иіп, әскер құрды. Ел билігіне сынақ түседі деп келді. Үш айда өзгеріс кіреді. Өз аруақтары бой түзеуде. Аруақтары өздеріне сынақ салады деп түсті. Билікке бүгіп отырғандарға сынақ түседі. Зікірге тек Тұрмас ата, Айту би ата, Жолбарысхан аталар қолдау беріп өтті. Ырысқали ағаға ескерту түсті, жол садақасын берсін, алдында қауіп қатер бар деген. Келесінде бітеу жаралар жарыла бастайды деген үн келді. Одан көрініс болды адамның аяғындағы жаралар жарылып жатқан. Армысыздар, бүгін зікір ақпаратта Сарбай ата би қолдауымен жан тұрған шырақ көрінді. Ол айналып тұрды. Одан тауда мүйізі үлкен арқар көрінді. Оның артынан тау ешкісі көрінді. Одан кейінгі ақпаратта бір топ қасқырлар толған айға қарап ұлып тұр екен. Одан ол толған айдан Абай, Шәкәрім аталар сияқты үлкен үрі тұлғалардың бейнесі бірінен соң бірі көріне бастады. Одан кейін көріністе жол екен, онда шаяндар екі
қолын қайшылап кетіп бара жатты. Алдыға қарасам, ұзақ шалғай жол екен. Одан ол жол құм сағатына айналды. Одан кейін көріністе көп мазар көрінді. Алыстан көрсетті, оның ішінен қарлығаш құстары тік аспанға қарай оқ секілді ұшып жатты. Жақындағанда ішінде бал-бал тастар әр мазарлардан шығып адам секілді келіп үлкенді күшілі төс қағыстырып көрісіп жатқан көрініс болды. Одан кейінгі көріністе теңіз үлкен толқындар екен, су жасыл түсті болды. Ассаламу алейкум, әлеуметтік қауымы. Зікірін ақпарат. Шолпан жұлдызда өзінде қадірі бар деп кетті. Алла Тағала сондай қызметтерге дейін Шолпан жұлдызына ертеректерінде кезінде сәулекелі келген қыздарға Шолпан жұлдызы ой өрісіне сосын қос шекесіне қуаттандырып қуат беріп тұрады екен. Шолпан жұлдызы өзі сондай аналық ана болған, аналық мейрамы бар. Сондай үлкен дәрежедегі аруақ жаңғы қадірлі болған Алланың рұқсатымен қызметке орналастырған екен. Негізі сосын Шортанды деген жерде бір әулие жатыр деді. Сол әулие осы жаққа келеді екен, уақыты келеді басына керуен шығады деді. Ойдан өлең шығаратындар бар деді, көбейеді деді. Солар халықтың қамы емес, тек тақылдаған таңдайлар ғана деп кетті. Содан кейін айтқаны орыс әдебиеті бар, сосын өлеңдері бар орыстың. Соның ішінен жаңғы жақсы өлең мен жаңғы әдебиеттерінде адамға пайдасы бар деді. Ақыл ойға тазартып, ақыл ойға күш қуат береді деді. Сондай ақпарат келді. Сосын Шоқан Уәлиханов айтты. Шоқан Уәлиханов өмірде ерте кеткені қауіпі болды. Осы қасиетті ұстамағандығы деп кетті. Құдықтың іші екен, сол құдықтың ішіне аспаннан жұлдыз түсті. Сосын бір қарағанда сол жұлдыз құдықтың ішінен жарқырап шыға келді. Сонда Жүсіп пайғамбарымыздың құдықтың ішіне тасталынып, сол құдықтың ішіне шығарылып жатқан аят еске түсті. Кейін көріністе қисық-қисық ағаштан жасалынған көпір екен, онда бір ер азаматтың аяғында етік емес сүйрелеп жүретін тәпішке екен. Сол сүйрелеп кетіп бара жатқанда аяғы қисық ағашқа қыстырылып, байқамай суға құлап түсті. Сосын ұзын жол сияқты көпір екен, онда ұзын ұзақ келе жатқан бір ер азамат болды. Ол ақылды кісі екен, қолында сүйрелеп келе жатқан дорбасы болды. Ол кісі біз жаққа келе жатты ата жолына. Сосында өзенің бетінде қабатты педеленген екен. Со ішінде құлжықтар со бетіне шыға алмай өзеннің астында жүзіп жүрген көрініс болды. Сосын жаңадан туылған да құстың баласы екен. Ол құс үлкен құс сияқты аузын үлкетіп ашып тұрды. Сосын құм сағат екен. Ол құм сағаттың үстігі жағы ашық екен, құм салынып жатты. Со құм сағаттың асты тесік екен, құм төгіліп жатты. Сонда сансыз өткен күндер ай деген үн келді. Сосын биікте отырған чиновниктер екен көрініс. Со отырған орындықтарымен төменге қарай сатыланып түсіп жатқан көрініс болды. Бисмиллахиррахманиррахим. 20-ші 40-ық таң зікірі. Күллі мұсылман қауымы қызметтеріңе зәру жұпар иісі аңқыған жылы пештен шыққан нан иісі келді. Ұн тапшылығы қымбаттауы кедергі болмаса іске сәт. Қанша пендеге дәрумен болары сөзсіз. Сіректеп құйған жауынан егін шаруашылығы тоқырауда. Қалталылар халық қамын ойламаса елге қиын тиері тигелі тұр. Ауыл тұралаудың азақ алдында үзілген жіп жалғануда. Астанада жағдай ұшығып барады. Елге тыйым керек, сабырлы болсын. Тоқал ешкілердің маңырауын үдесе, шек деуден жағың
талар дегендей шет елге жалтақ болмасын. Сүлікші сорған жемқорлар екі бүйірінен бүйірі шығып, иығынан демалуда. Ұйқышылар ұйқысынан оянбаса, елге пайдасы тимес. Жүдеу ел бүлкілдеген жұтқыншақ, алысқан арстан, жұлқынған жолбарыс, тағалы тарпынған тұлпар, тоқыраған топ, қиналған тыныс, сықырған жел түнерген ұлт. Ордаға ерте яқын келді, домбырасы мен ордан аластады, қаралық сылып түсірді. Кедейден шығып байдың жалшысы болған ерте яқынның дүрілдеп аты қалды. Малдың соңында жүріп далада аңыратып тұрып ән салатынмын. Мұңымды айтып, жазық далада желмен сырласатынмын. Мені жалшылықтан суырып алғанда асыл өнерім еді. Байлар өз үшін киіндіріп, ішіндіріп қасын ертті. Кескін келбетім мен өнерім кәдеге осы кезде жарады. Өзім әнші, өзім күйші, сал сері болып шыға келдім. Біржан мен Жамбыл үмітім үміт қосты. Жамбыл менің ақындық, айтыстық талантымды ұштады. Ел мұңын айтып, айтыста да қыздырдым. Ана сүтімен келген өнердің киесі маған әрекет демеді. Қазақ елі өнерімді бағалап, құрметті атағында берді. Бай болсаң да, кедей болсаң да, жаратушы ғашықтық сезімін берсе, одан құтылу жоқ екен. Байдың ақылды әрі сұлу қызы қорланға ғашық болып ән шығардым. Бұл таза жүректен шыққан махаббат мұңы. Қосыла алмасам да, өлгінші жүрегімнен өшкен жоқ. Қорланың жүздігі демеу болды. Махаббат жолындағы таптық әлсіздік мені бақытымнан айырды. Әнім өміршең болып, халық әлі айттырып тыңдалуда. Ең бастысы адамшылық қасиетін жоғалтпадым. Сүйсең жанып сүй. Адалдығыңа селкеу түсірме. Жүрекке әмір қылыштың жүзімен де түспейтінін дәлелдеп кеттім деп кетті Естай яқын. Thank you.